Парижде рухани жаңғыру мақаласының халықаралық тұсаукесер аясында тағы да ауқымды шара ұйымдастырылды. Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық ұлттық аспаптар оркестрі мен Астана опера әртістері танымал француздық Вильеспас Пьер Карден сахнасында өнер көрсетті. Домбыраның алғашқы үні және ұлы дала әуендері. Париж жұртшылығы Құрманғазы оркестрінің музыканттары мен Астана опера театрының әртістерін аншлагпен қарсы алды. Отандастарымыз Франция астанасындағы беделді Виль Пьер Карден театрында табысты өнер көрсетті. Қазақ күйімізден бастап, үлкен біздің Қазақстан композиторларының кең ауқымды шығармалары орындалады. Француз халқының, жалпы елінің қазақ музыкасын, қазақ шығармаларын қабылдауда өте ерекше ілтипаты бізге үлкен әсер берді. Бұл жерде біздің қазақтың өнерін, соның ішіндегі біздің қазағымыздың дәстүрлі өнерін осы шет мемлекеттерге жалпы көрсету, соны таныстыру, аспаптарды біріншіден көру, біздің домбырамыз, қылғобызымыз, қобызымыз, сасырнай, айта берсек өте көп шертеріміз бар. Я восхищен этим концертом. Концерттен тамаша әсер алдым. Сіздің елдеріңізге жасаған сапарларым бірден есіме түсті. Қайтадан сонда кетіп қала жаздадым. Мәдениет арқылы болса да өзімді Қазақстаннан бір бөлшегі ретінде сезінгеніме қуаныштымын. Сіздердің елдеріңіз маған қатты ұнайды. Көп-көп рахмет. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Майра Мұхамедқызының Сильва операсының орындаған ариясы француздарды тәнті етті. Қазақтың атақты сопраносы Гран операда алғаш өнер көрсеткен кезінен бері жергілікті жұрттың сүйіспеншілігіне бөленіп үлгерген. Қазақстан бүкіл әлемге қарқындап дам жатқан елдердің ең алды қазір. Біз жас мемлекет болсақ та қазір өзіміздің өнерімізді Қазақстан міне биыл Экспо менен әлемге танытылып жатыр. Ал енді қазіргі биылғы біздің еліміздегі болып жатқан үлкен науқан рухани жаңару. Сондықтан осы программаға сай бізде қазақтың өнерін, мәдениетін Еуропаға, мен ойлам, әлем сахнасында біздің еліміздің көк туы да өнері де әлі биіктеп жаңырады. Қазақтың өз сондай қасиетті халық, оның дәстүрі, оның өнері, оның болмысы әрбір ұлтқа, әрбір мемлекетке қалай дейміз, үлгі болатындай, отанның жаңағындай әлемдік деңгейде атын шығару үшін әрбір өнерпаз, әрбір адам жанұя болсын, әр адам болсын, соған атсалысу керек деп ойлаймын өз басым. Тамаша концерт болды. Француз жұртшылығы өнер арқылы Қазақстанмен етене таныса алғаны керемет емес пе? Сіздердің жез таңдай әншілеріңізге де дән ризамыз. Олардың Парижде өнер көрсеткені дұрыс. Қазақстанды осындай жетістігімен құттықтаймын. Көрермендер отандық өнерпаздар сахнаға ары шыққан сайын қошеметін аямады. Құрманғазы, Дәулеткерей туындыларының үні композитор Арыстанбек Мұхамедиұлының әнімен Шөмішбай Сариевтің сөзіне жазылған «Сендей қазақ баласы» француздардың таңдайын қақтырды. Жергілікті халық қазақстандық орындаушыларға зор ықыласын білдіріп, қимай қоштасты. Жанат Эрнеш, Жомарт Ахметов, хабар 24, Париж, Франция.